Жамбыл облыстық прокуратурасының ұйымдастыруымен ұрпақ тәрбиесі ұлт болашағы тақырыбында кездесу өтті. Оған Жамбыл облысының прокуроры Нұрғалым Әбдіров, Қазақстан Республикасы парламенті мәжілісінің депутаты Ерболат Саурықов, Жамбыл облысы полиция департаментінің бастығы Бақытжан Малыбаев, спортшылардан Бейбіт Стыбаев, Аслан Шымбергенов, паралимпиада ойындарының күміс жүлдегері Нұрдәулет Жұмағали мен жергілікті жастар, ардагерлер, ата-аналар, ауыл әкімдері мен мектеп директорлары қатысты. Жиында жастарды отан сүйгіштікке тәрбиелеу, ұлттық мәдениет пен салт-дәстүрге, спортқа баулу, жасөспірімдер арасындағы қылмыстың алдын алу, әлімжеттікпен күрес мәселелері қозғалды. Сөз алғандар сауатты және саналы жастарды тәрбиелеу төңірегінде ой-пікірлерін айтып, шараның маңыздылығын сөз етті. Жастар арасында тәртіп орнату, қылмысты болдырмау жолдарын дамытып, жандандыру, қоғам болып атсалысып атқарылатын жауапкершілік, ортақ жұмыстың нәтижесінде жасөспірімдер арасындағы құқық бұзушылық азайып, балаларымыз бақытты ортада өмір сүреді. Сондықтан бәріміз бірдей жауапты екенімізді назарда ұстап, бірлесе еңбек етейік. Аталмыш жиында айтылған ортақ пікір осыған саяды. Облысымызда 500 мыңға жуық бала тұрады. Республикада өңіріміз балалар саны бойынша 4-ші орында. Балалардың арасында қылмыскерлікті және оларға қатысты қылмыстардың алдын алу бойынша облыста көмек стоп буллинг бестерек және қауіпсіз балалық шақ үлкен жобалары және басқа да шаралар асырылуда. Айта кету керек, басқосу барысында тұрғындар өз ойларын ашық айтып еркін түрде пікір алмасты. Фархат Қаумен, Азамат Бескенов, 77 News, Жамбыл ауданы.